Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Әбілқайыр. Дамуметтен тағы шей шықты. Аяғасынан балалы болып шыға келген алматылық тұрғын кімге шағынарын білмейді. Аурухана қызметкерлері маңына жуытар емес, ал даму ақпараттық технологиялар орталығының мамандары кінәні дәрігерлерге аударып отыр. Дәл осы Дамумет бұған дейінде сау адамда ауру қылып, емханаға келмеген адамда емделді деп жазып, елді бір шулатқан еді. Бірақ былық мұнымен де бітпеген екен. Тілшімізді тыңдайық. Әзір ана атана қоймаған Гүлім Әмірханова Дамумет қосымшасындағы деректер базасы бойынша 4 жасар қыздың анасы болып шыға келді. Қызығы сол, бүлдіршін мен оның отбасына қатысты жеке мәліметтері де алматылық үшін қолы жетімді болып қалды. Тегіміз ғана ұқсас, бірақ профайлыма өзгенің баласын бекітіп қойған дейді шағымданушы. Извините, это не просто база данных. Кешіріңіз, бұл деректер базасы шай ішуге жақсы көретін адамдардың ермегі емес. Бұл әр адамның жеке басына қатысты құпия мәліметтері сақталған және заңмен қорғалған құжат. Ақпараттық қауіпсіздікті дамыту керек деп айта бергеннен пайда аз. Дәрігерлерге ағаттықтары туралы айтқанымда олар маған онда тұрған ештеңе жоқ. Кез келген адам қателеседі ғой деп жауап қатты. Сонда Дамумет қосымшасындағы деректер базасына кім жауапты? Реестрге деректі тексерме енгізетін дәрігерлер ме, әлде бағдарламада техникалық ақау бар ма? Даму ақпараттық технологиялар орталығының мамандары да өздеріне шаң жуытпайды. Я считаю, что в данном случае был человеческий фактор. Дәрігерлер мен медициналық қызметкерлерді кінәлаудан аулақпын, бірақ менің ойымша бұл жерде адами факторға, яғни механикалық қателікке жол берілген. Біз деректер базасындағы ақпараттық өзгерістер мен толықтыруларға қол сұға алмаймыз. Тек жүйенің техникалық жұмысына жауап береміз. Тегін мобильді қосымшаның интерфейсі қолданушыларға әлде де қолайлы болу үшін келер айда жаңартылады. Талғат Елемановтың айтуынша, емделушінің деректерін тұрғылықты мекенжайы бойынша тіркелген медициналық ұйым қызметкерлері енгізеді. Егер қосымшаны қолданушы азамат өзі туралы бұрыс ақпаратты байқаса, дереу жергілікті ауруханаға хабарласу керек. Ал Гүлім Әмірхановаға Алматы қаласының нөмірі 4-ші ауруханасының басшылығы ресми жауап беруден бас тартқан. Айта кеткен жөн, Дамумет қосымшасы 2016 жылы жұмыс істей бастады. Сол уақыттан бері мобильдік бағдарламаны 3 миллион адам жүктеген. Мейірлан Алтынбек, Ержан Қанапияұлы, хабар 24. СК фармация журналистерге елордадағы қоймасын көрсетті. Компания басшысының мәлімдеуінше, қоймаға 2 миллиард 6 миллион теңгеге коронавирусты емдеуге арналған дәрі-дәрмектің айлық нормасы жеткізілген. Бұдан басқа 8 миллиард 7 миллион теңгеге 40 мың науқасқа арналған стационарлық көмекке арналған қосымша препараттар сатып алынды. Жалпы алғанда бүгінгі таңда Нұрсұлтан қоймасында құны 8 миллиард 13 миллион теңге болатын дәрі-дәрмек пен медициналық мақсаттағы бұйымдар сақталған. Там на самом деле есть. Я бірнеше маңызды сұрақ бар. Жанжал жиі туады. Біз жақын арада сатып алу жүйесіне өзгерістер енгізуге тырысамыз. Онда 20-30% тапшы болған дәрілерді сатып аламыз. Нұрсұлтандағы қойма еліміздің солтүстік аймақтарына, Ақмола, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан облысына жіберілетін дәрілерді қабылдайды. Қазір қоймада дәрінің 1043 түрі бар. Қызылорда облысында 200 орындық модульді инфекциялық аурухана салынады. Мұның сыртында қажет болған жағдайда 3000 орында 21 инфекциялық және провизорлық орталық қайта ашылады. Жалпы аймақта дәрі-дәрмектің 2 айлық қоры дайындалған. Жақын күндері 96 өкпені жасанды желдету аппараты жеткізіледі. Ал жергілікті бюджеттен 4 флюоро және 4 дана стационарлы рентген аппараты сатып алынады. Жедел жәрдеметтің қызметін күшейту үшін қазан айында лизингтен республикалық бюджеттің есебінен 40 машина сатып аламыз деген жоспарымызда бар. Одан басқа 161 біз мобильдік топтарымыз бар. Емханаларда адамдардың шоғырландырылуын болмасы үшін орнында қарау мәселесінде біз қарастырып, сондай топтар бүгінгі күні құрып дайындық жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Ұстаздарға араша түсер кім бар? Алматыдағы көлік және коммуникация академиясынан тағы шу шықты. Биыл көктемде осы жоғары оқу орнының ректоры бірнеше маманға қысастық жасады деген ақпарат тараған. Енді сол кезде бас көтерген ұстаздарда академия құрылтайшылары негізсіз жұмыстан қуып жатыр. Біздің арнаға сұхбат берген педагогтар осылай дейді. Ұстаздар әділдік іздеп министрге дейін хат жазған.
Достан Сейлханұлы анығын айтсын. Әлия Құбанбакиева академияда 10 жыл жұмыс деген. Осы аралықта қырын қараған ешкім болмапты. Тек былтыр оқу орны ректормен келіспей қалып, қара тізімге іліктім дейді. Әлгі адам ұстаздарға қырындағанмыз. Мұғалімдер бас тартқан соң бастарына қара бұлт үйіріле бастапты. Где-то июнь-июль кезінде уже постепенно сол приставаниялар басталды. Сол күшіп-күшіп, где-то август кезінде уже мен нақты уже жоқ, ну енді атпор берген кезде мені жұмыстан шығарды ол кісі. Одан кейін мен енді амал жоқ акционерға звондадым, айттым ситуациямды. Акционер мені тыңдап жұмыста қалдырды. Ұстаздарға қырындаған ректор бұл көктемде жұмыстан кеткен. Мұғалімдер енді алаңсыз қызмет қыламыз деп қуаныпты. Бірақ әлгінде ғана араша түскен академия құрылтайшылары енді бұларға шүлігіп шыға келген. Педагогтардың айтуынша көктемде жұмыстан кеткен ректор мен құрылтайшылардың бірі туыс болып шыққан. Туысқан білем, точно туысқан екенін. Сондай әңгіме бар, иә? Ол нақты ғой, ол нақты информация ғой, туысқандар бұлар. Ұстаздардың сөзіне сенсек, қазір 6 адам жұмыстан еш себепсіз қуылған. Олар еңбек инспекциясына да, білім және ғылым министрлігіне де арызданған, бірақ әзірге еш нәтиже жоқ дейді. Мен өзім Москвадан аспирантураны бітіріп келдім. Кандидат технических наук Российской Федерации и Республики Казахстан. Қанша жыл істедіңіз осы? 14 жыл жарым, 15 жылға жақын жыл қалды. Осы уақытқа дейін ешқандай замечание ештеңе болған жоқ. Осы келгелі осы бір жылдай болды, осында жағдай болып кетті бізде. Амалы таусылған ұстаздар министрден көмек сұрай келген. Ведомство өкілдері мұғалімдердің мәселесімен енді ғана танысып отырмыз дейді. Жақын уақытта комиссия құрып тексеріс жүргізуді уәде етті. Жоғары оқу орнының ресми позициясын қарастырып, арнайы комиссия құрамыз. Егер комиссияның шешімі бойынша, енді бұл мәселе бойынша тексеру жүргізу керек деп шешсек, онда әрине Алматы қаласына барамыз, сол жерде барлық мән жайын қарастырамыз, студенттермен сөйлесеріміз, хабарласамыз конференция арқылы, басқа лауазымды тұлғалармен сөйлесеріміз. Ал басы дауға қылған оқу орны басшылығы конкурстық комиссия әділ өтті дейді. Бұра тарту болмаған, тіпті министрлікке арыздануға барған мұғалімнің бірі қызметінде қала берсе де болар еді деп отыр. Конкурстық комиссияның шешімі бойынша ол Құбанбакиеваға теріс шешім шықты. Ал Аймұрзаеваның жүздері кеңесінің құжаттары қаралып, ол кісіні өші қаралудан алып тастады. Өйткені ол кісінің құжаттары конкурстық комиссияның талаптарына сай келмегендіктен. Бірақ ол кісінің қайтадан конкурсқа беру, қайтадан келу мүмкіндігі бар еді, бірақ ол кісі оны қолданбады. Қалай болғанда да бұл мәселе көп ұзамай шешіледі. Министрлік мамандары ақ қарасын айырып берер. Мұғалімдер осыған бек сенімді, егер олардан да қайыр болмаса, ұстаздардың сотқа жүгінуден басқа амалы жоқ. Дастан Сейілханұлы, Хабар 24. Қызылорда облысында заңсыз аң аулаған 4 азамат ұсталды. Олар үшінші интернационал ауылының маңындағы егіс алқабында қолға түскен. Күдік танытқан қос көлікті тексеру барысында еш құжатсыз, тіркеуде жоқ 3 аңшы мылтығы мен 1 қабанның денесі табылды. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша Қылмыс кодексінің 337-ші бабымен тергеу жұмыстары жүргізілуде. Осы дерек бойынша әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша 482-ші бабымен әкімшілік іс қозғалуда. Египет туристерді тест тапсыруға міндеттеді. Жергілікті тұрғындар шетелге барып келсе, оларда тексерістен өтуге тиіс. Биліктің бұл шешімі енді қонақ үйлерін шошытып отыр. Өйткені оларға пайданың негізгі бөлігі осы туристерден түседі. Соңғы 2 аптада Мысыр билігі туризм саласын дамыту жолында көп жұмыс атқарды. Тіпті арнайы комиссия құрып, наурыз шілде айындағы жағдайға толық талдау жасады. Халықтың қауіпсіздігі, сондай-ақ туризм саласын тұралатпау мәселесі көп талқыға түсті. Сарапшылардың негізгі міндеті қонақ үй кешендеріне қойылған шектеулерді азайту. Олар дезинфекция жұмыстарын үнемі жүргізіп отыруға, эпидемиолог дәрігерлерді жұмысқа алуға, сонымен қатар вирус жұқтыру дерегі тіркелсе, жеке жауап беруге міндетті еді.
Енді қыркүйекте бастап, қонақ үйлерге қойылған бұл міндеттер толығымен алынып тасталуы мүмкін. Биыл Мысырдағы қонақ үйлер ең үлкен дағдарысты бастан өткерді. Билік келген шығын көлемін әлі айтқан жоқ, бірақ бұл сандар бірнеше миллиардқа жетті деп ойлаймын. Хургада қаласындағы қонақ үйлер соңғы 6 айда тек жартылай сыйымдылықпен ғана жұмыс істеді, ал Шарм-эль-Шейхте одан да аз. Ел билігі курорттық маусымның ұзартылатынын мәлімдеді. Осылайша жоғалған дивидендтердің орнын толтыру көзделген. Дегенмен келген туристер коронавирус тестінен өтуі тиіс. Анықтаманың жарамды уақыты алған күннен бастап 48 сағат. Бірақ тестілеуден 6 жасқа дейінгі балалардың өтуі міндеттемес. Бұл шаралар туристердің наразылығын тудыруы мүмкін. Тесті қайда жасау керек, ол қанша тұрады, кезек болмай ма деген секілді. Көптеген адамдар демалудан бас тартуы мүмкін, сондықтан мысырлық кәсіпкерлер алаңдаушылық білдірді. Екінші жағынан адамдардың денсаулығында ойлау маңызды. 2022 жылға қарай Мысырда жаңа 6000 номерлі бірнеше жаңа қонақ үй ашылады деп күтілуде. Оның бюджеті 5 миллиард долларға дейін жетеді. Алайда барлық құрылыс жұмыстары тоқтап қалды. Салынған күннің өзінде қонақ үйлер бос қалама деген қорқыныш та жоқ емес. Гүлзия Нақыпқызы, Хабар 24. Нұр Отанның праймеризі қатысушылар үшін әділ, ашық және тең жағдайда ұйымдастырылуы керек. Ал қыркүйек айында басталатын ішкі үгіт насихат жұмыстары денсаулық сақтау министрлігінің ұсыныстарына сәйкес орындалуы қажет. Бүгін партияның саяси кеңесі бюросының отырысында елбасы осы мәселелерге мән беруді тапсырды. Тархан Әбдуахит әңгімелейді. Бюро отырысында қос мәселе талқыға түсті. Әуелгісі Нұр Отан жұмысын қайта жандандыру. Содан соң жаңарудың негізгі кезеңдерінің бірі ішкіріктеуді өткізу. Осыдан бір жыл бұрын саяси кеңестің кеңейтілген жиынында партияны жаңғыртудың басты міндеттері айқындалған болатын. Бір жыл ішінде ауқымды жұмыс атқарылды. Партияға деген сенім халықтың арасында артып келеді. Жұртшылық партияға өз мәселелерін шешу үшін жиі жүгінетін болды. Жыл басынан бері тек қоғамдық қабылдауға 270 мың адам өтініш білдірген. Карантин кезінде онлайн өтініштерді 5 есе көбейді. Бұл мәселелердің жартысынан астамы өз шешімін тауып, қалғандары бойынша тиісті кеңестер берілді. Төтенше жағдай кезінде одан кейінде Нұр Отан белсенділік танытты. Мәселен, біргеміз қорынан әлеуметтік аз қамтылған азаматтар мен медициналық ұйымдардың қызметкерлеріне қолдау көрсетілді. Коронавирус кезінде қарапайым халық біздің партия тарапынан көрсетілген нақты қолдауды да сезінді. Осы мақсатпен менің ұсынысыммен біз арнайы біргеміз деген қор құрдық. Бизнес өкілдеріне арнаған үндеуім қолдау тауып, соның арқасында жиналған қаражат 2 миллион 300 мың азаматқа тиісті жәрдем жасалды. Сарапшылар күзде пандемияның екінші толқыны болуы мүмкін деген болжам жасап отыр. Үкіметтің қолында бүгін барлық ресурстар бар. Сондықтан оның алдын алу шараларында қабылдауымыз керек. Праймериз кезінде партияның белсенді, сауатты және патриот мүшелері анықталады. Өткен аптада елбасы үндеу жолда бұл тың идеялар мен жобаларды іздеу, нақты әлеуметтік лифт деген болатын. Содан бері праймеризге қатысуға бел буып өтініш бергендердің саны көбейді. Партияшылық іріктеуге аса қатты қызығушылық барын Нұрсұлтан Назарбаев атап өтті. Люди хотят активнее участвовать в общественной политической жизни страны. Мы выбрали правильный вектор перезагрузки партии. Важно обеспечить открытый диалог для совместного решения наших общих проблем государства. Задача праймериз – сформировать народные партийные списки. На конкурентной основе выбрать авторитетных лидеров с высокой общественной поддержкой, знающие положение дел на местах, активных людей. Жергілікті жерде түйткіл көп. Праймеризге қатысушылар сол көп кемшілікті мәселе қылып көтеруі тиіс. Айтып қана қоймай шешу жолын ұсына білуі қажет. Праймериздің бір көздегені осы, яғни ортасына сыйла, идеясын іске асырып көпшіліктің қолдауына ие болатын азаматтарды іріктеу. Ішкі іріктеудің бір кезеңі аяқталды. Бюро отырысында партия төрағасы ұйымдастыру жұмыстарының сапасына назар аударды. Праймериз надо организовать честно, прозрачно, в равных условиях для всех участников. Внутрипартийная агитация начнется в сентябре. Исходя из ситуации с коронавирусной инфекцией, следует провести ее в строгом соответствии с рекомендациями Минздрава.
максимально принять все меры безопасности. Наш главный приоритет – это здоровье людей. Бұрын сайлау кезінде Нұротан жалпы республикалық бір ғана тұғырнам әзірлейтін. Елбасының тапсырмасына сәйкес бұл жолы 216 өңірлік сайлау алды бағдарламаның жобасы дайындалды. Партия ұсыныстарға шық. Мы создали социальный лифт для всех, кто готов на деле участвовать в развитии своего региона и страны. В сентябре будут опубликованы все 216 проектов местных программ. Широкое обсуждение позволит провести наши электоральные задачи в соответствии с нуждами и запросами населения. Программы на пятилетний срок, они у нас уже есть, проекты доработаны с учетом мнения людей, увязаны с бюджетными возможностями каждого района и города, и области. Жастарға, әйелдерге партия тарапынан қолдау бар. Квота қарастырылып жатыр. Соның нәтижесі болар, праймеризге қатысушылардың басым бөлігі әйелдермен жастар. Елбасы назар оларған тағы бір мәселе – жастар отанға бағдарламасы. Бағдарламадан нақты жұмыс істейтін механизмдер болу керек деді Нұрсұлтан Назарбаев. Сондай-ақ пандемия жағдайында озық технологияларды көбірек қолдануды тапсырды. В рамках созданной партии информационной системы «Праймериз» предусмотрено онлайн-голосование. В условиях пандемии дистанционный формат становится очень актуальным. Современные технологии удобны для людей, особенно для молодежи. Поэтому надо нам максимально нацелить партийцев на использование онлайн-возможностей. Партия бірлікке ұйытқы болуы тиіс. Бірліктің арқасында кез келген қиындық теңсереміз. Тұрақтылық пен тынышлықты сақтау үшін үйлесімді жұмыс керек деп отырысты түйіндеді елбасы. Дархан Абдуахит, президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24. Елдегі саяси жүйені реформалау керек. Жас саясаткерлерге артылатын жауапкершілік осы. Бұл туралы Жезқазғандағы Нұр Отан партиясы жақтастар лигасының семинарында айтылды. Жиналғандар саяси жүйеге жастарды тарту қажет дейді. Лига белсендісі Ерлан Сайыровтың айтуынша, демократиялық қоғамда азаматтардың әл-ауқатын көтеру кезек күттірмейтін мәселе. Бізге осы публичный саясат жасау керек. Осы арада да, мысалы, сіздер күнді талқылап жатуларыңыз керек осы мәселе. Мына жігітте келіп, оған тырысып бермей, ана қаланың әкімін осы жерге шақыртып алып, мына мәселемізді қалай шешеміз деп. Сонда міне сол кезде ғана бізде даму болады. Ол халықтың тырыстығын алу емес, ол бұл жерде жаңағы біреудің басын жарып көзін шығарып тастау емес. Дүние жүзіндегі саясаттың заңдылығы сол. Сондықтан өте жаңағы ал публицистика кетіп қалғаны, мынау әлеуметтік желіге кетіп қалғаны, ол біздің еліміздегі мынау саяси жүйенің дұрыс еместігін көрсетеді. Қазақстандықтар мемлекет басшысының көмекшісіне тікелей шағымдан алады. Президент әкімшілігінің өтініштерді қарауды бақылау бөлімі азаматтарды бірыңғай қабылдау күнін белгіледі. Ол айдың әрбір соңғы жұмасында ұйымдастырылады. Егер мәселені жергілікті деңгейде шешу мүмкін болмаса, прокуратура мен ішкі істер министрлігі өкілдері көмектеседі. Неғұрлым күрделі мәселелерді қарау кезінде президенттің көмекшісіне де жүгінуге мүмкіндік бар. Бүгінде осындай отырыстың бірі өтті. Жалпы қазіргі кезде көп көтеріліп отырған мәселелер тұрғын үймен қамтамасыз ету, абаттандыру және материалдық көмекке байланысты. Оқушылар үшін жазғы демалыстың аяқталуына санаулы күндер қалды. Қостанай облысында жаңа оқу жылы 490 мектепте басталады. Басым бөлігінде сабақтар дәстүрлі форматта өтеді. Бұл тізімде ауылдық шағын жинақта 265 білім ордасы бар. Оларда 16 мыңнан аса оқушы оқиды. Ұзынкөл ауданына қарасты Федоров орта мектебі шағын жинақты. Мұнда небәрі 70 оқушы білім алады. Мектеп 20 жыл бойы бір ауысымда жұмыс істеп келді. Биылдан бастап екі ауысымдық жүйеге көшпек. Оқушылар арасындағы әлеуметтік арақашықты сақтау үшін осында қадам жасалды. Осы кабинетте бізде ең көп балалы сынып болады, 10 бала. Содан біз әлеуметтік дистанцияны қарағанда біз тағы парта әкелеміз, 4 парта, үш қатар қоямыз, бір-біріне 1 метрінден кем болмаусына баралардың. Ең не үшін біз үш қатар қоямыз, артқы парта тақтаға жақын болсын деп.
Енді санитайзердар коридорда болады, мында антисептик қана болады. Ұзынкөл ауданында 21 мектеп бар, 15-і шағын жинақты болғандықтан дәстүрлі форматта жұмыс істейді. Оларда пандемияға байланысты санитария шаралары күшейтіледі. Мектеп іші 3 мезгіл тазаланып, кварц шамдармен өңделеді. Маскалық режимде қатаң ескеріледі. Аудан залалсыздандыру құралдарын сатып алуға 2 миллион теңге жұмсамақ. Сейчас на сегодня у нас заключен договор. Жақын арада санитайзерлер, антисептик, кварц шамдары, маска, қолғаптар жеткізіледі. Барлық 21 мектепті арнайы клемшелермен қамтимыз. Әр мектепке жылжымалы 3 кварц шамынан қойылады. Қашықтан білім беруге де облыс тыңғылықты дайындалған. Енді мұғалімдерде 3000-ға жоқ бейне сабақ бар. Олар интернетте қолжетінді. Жаңа форматтағы сабақтарды облыстың 819 педагог маманы бірыңғай нұсқаулықпен әзірледі. Олар сараптамадан өткізілді. При экспертизе сараптама кезінде бейне сабақтардың сапасына жіті мән берілді. Дыбыс, бейне, тағы да өзге функциялары ескерілді. Ең бастысы педагогтардың талаптарына жауап беруі маңызды болды. Сонымен бірге өңір бойынша 1,5 миллиард теңгеге 6000-дай компьютер сатып алынды. Осылайша мектептердің кеңсе техника паркі 50%-ке жаңарды. Данияр Султанұлы, Ремек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Бас шаһардағы Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ драма театры жаңадан салынған зәулім ғимаратқа көшеді. Сәні мен салтанаты жарасқан жаңа нысан тек көрермендер үшін ғана емес, бүтін бір мәдениет саласына қызмет ететін бірегей нысан болады дейді өнер майталмандары. Әріптесім Рауан Мыңбаев тыңдайық. Қалибек Қуанышбаев атындағы елордалық Қазақ драма театры жаңа ғимаратқа қыркүйек айында көшеді. Нысанның құрылысы аяқталуға жақын. Жаңа ғимарат пайдалануға берілген соң әртістердің қатары артпақ. Себебі театр ұлттық мәртебе алуы мүмкін. Бұл қазақ өнерінің үлкен тойы, қала берді Евразиялық кеңістіктегі үлкен қуаныш. Әсіресе театрдың ғимараты уақыт өтер кетер, талай жүздеген жылдарға баратын өнер, сәулет өнерінің бір керемет туындысы. Егер біздер жаңа ғимаратқа көшіп ұлттық статус алатын болсақ, ондайды сөз болып жатыр. Яғни ол да нұр үстіне нұр болар еді. Яғни мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан барлық жағдай жасалады. Енді біздің міндет, біздің жаңағы жүгіміз, жұмысымыз ол көрерменге жақсы ойлы әдемі шығармалар тарту. Театрдың көркемдік жетекшісі Талғат Теменов өнер иелерінің әлеуметтік мәселелерде оң шешіле бастаған айтады. Осыдан бір жыл бұрын ол президенттің қабылдауында болып толғандырған түйткілдерді жеткізген еді. Көп ұзамай мемлекет басшысының жолдауында мәдениет қызметкерлерін қолдау тетіктері жарияланды. Ең алдымен еңбекақылары өсіп, білім беру, денсаулық сақтау салалары секілді әлеуметтік жеңілдіктермен қамтылады деген еді президент. Осы жылдан бастап театр ұжымдарының жалақысы көтерілді. Бұл үлкен қуаныш. Әрине бүгінгідей инфляцияның кезінде, мынандай карантиннің кезінде ең алдымен мемлекетіміз, үкіметіміз осы уақытқа дейін бірде-бір өнер ұжымының жалақысы қысқарып, болмаса кесіліп, болмаса секвестрлеуге түскен жоқ. Бұл үлкен актерлар қауымы үшін, өнер қауымы үшін үлкен көмек. Дегенмен театр жаңа ғимаратқа көшкен соң Қалибек Қуанышбаевтың есімін емденбей қалуы мүмкін. Өнер иелері осы жайтқа алаңдайды. Бұл мәселеде менің ойымша талқылауға жатпайтын мәселелердің бірі деп ойлаймын. Осы театрға болашақ ғимаратқа барғанда мысалы Қалибек Қуанышбаев деген аты атауы түсіп қалмаса керек деген ойымыз бар. Өйткені Қалибек Қуанышбаев кезінде Мұхтар әуезовтің өзі қазақтың бас актер деп баға берген актер. Ондай актер тұлға бізде болмаған. Әрине біз кез келген алыптарымызға құрметпен қараймыз. Осы театрды ашқан, арбамен жүріп ашқан, ұйқы көрмей, тыныштық көрмей жүріп ашқан бәріне құрметпен қараймыз. Бәрінің өзінің орны бар. Бірақ соның ішінде Қалекейдің орны ерекше. Айта кетейік, Қалекей театрының қазіргі ғимараты өнер саласы үшін қызмет ете бермек. Мұнда келер жылы жаңадан құрылатын балалар мен жасөспірімдер театры орналасады. Рауан Мыңбаев, Аят Дүйсебаев, Хабар 24. Тікелей эфирдегі жаңалығымыз осымен тәмам. Қадірлі көрермен, көпшілік жерде бетперде тағып, арақашықтық сақтайық. Амандықта жолығанша.